Өзгеде жаңалықтар, Семейде 10 күннен бері Зарина Григоренко іздестіріліп жатыр. Туыстарының айтуынша, қаладағы колледждердің бірінде оқитын бойжеткен мамырдың 19 күні оқуға кеткені қайтып оралмаған. Зарина Григоренко 18 жаста. Туған апайының айтуынша, үйде ешқандай жанжал болмаған. Туысқандары студент қызды тұрмысқа шығу үшін ұрлауы мүмкін деп күдіктенеді. Өйткені бұған дейін ондай жағдай сәуір айында болған. Алайда ол жолы Заринаны қайтарып алған. Студент үстінде джинсы күртеше мен шалвар, сары футболка, аяғына ақ кроссовка киген. Полиция қызметкерлері жақын маңдағы тұрғындардан сұрастырғанмен әзірге нәтиже жоқ. Семей қалалық істер басқармасының жеке құрамы осы азаматша туралы дерекпен жабдықтандырылған, және осы азаматша туралы ақпараттардың барлығы жақын маңдағы барлық полиция бөлімдеріне жөнелтілген. Тағы да басқа осы азаматшаның мекен тұрағын анықтауға қатысты тиесілі жұмыстардың барлығы толық түрде жүргізілуде.